Саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрістің тақырыбы файлдармен жұмыс істеуге арналған мобильді тілі құралдары. Мақсаты файлдармен жұмыс істеуге арналған мобильді тілі құралдарын қарастыру. Мобильді тілі құралдары пайдаланушының бірнеше типтегі файлдарға қатынауын қамтамасыз етеді. Оларды шартты түрде екі үлкен топқа бөлуге болады. Ішкі және сыртқы. Әдеттегідей жұмыс кезінде пакет 3-4 түрлі ішкі файлдармен жұмыс істейді. Олардың ішінен пакетпен жұмыс істеудің бірінші кезеңдерінде ең маңыздыларын атауға болады. Алайда одан әрі қарастыру алдында файл спецификатор ұғымын нақтылаған жөн. Файл спецификаторы AM-нің файлдық жүйесінде іздестірілетін файлға толық жолды анықтайды. Ереже бойынша ол string символ типті мән түрінде кодталады және DOS Windows платформасы үшін кодтаудың көрсетілген форматына ие болады. Құрылғының логикалық атауын анықтайды. Мұнда UVV деп отырғанымыз қатты диск, CD және тағы. Подкаталог К дегеніміз AM-нің файлдық жүйесінің ішкі каталогы. Және файл дегеніміз ізделінді файлдың мына көрсетілген форматтағы атауы. Бұл көрсетілген форматтардағы келтіріліп отырған символдар жолды анықтаудағы бөлікші ретінде және kernel post функциясының терсеп параметр арқылы maple ядросы мен пайдаланушы арасындағы байланыс механизмін қамтамасыз етеді. Үнсіздік бойынша оның мәнін алуға болады. Kernel post терсеп. Бұл мән қайта анықталынбайды. Apple-де төмендегідей кеңеймеге ие болатын әртүрлі форматтағы файлдар қолданылады. Графиктік интерфейсі бар жүйелер үшін құжаттар файлы және worksheet құжаттар файлы, мәтіндік файлдар, LaTeX форматындағы файлдар, кітапхана файлдары, ішкі мобильді тілінің файлдары. Мобильді төмендегідей кеңеймеге ие болатын әртүрлі форматтағы файлдарды сақтауға мүмкіндік береді. Мобильді worksheet форматындағы файлдар, мобильді мәтіні форматындағы файлдар, HTML форматындағы файлдар, мәтіндік форматтағы файлдар, LaTeX форматындағы файлдар. Мобильді төмендегідей кеңеймеге ие болатын әртүрлі форматтағы файлдарды экспорттайды. Мобильді текст, HTML, HTML-wise MAZML, plain text, rich text формат, LaTeX, тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.